Қостанай ауданының Майкөл ауылдық округінде Таза Қазақстан бағдарламасы аясында таза қайын тоғайы экологиялық акциясы ұйымдастырылды. Бұл шарада ауылдың айшығына айналған қайынды орман күл қоқыстан тазартылды. Экоакцияға ауыл тұрғындары, мемлекеттік қызметкерлер мен ерікті жастар қатысты. Майкөл ауылының тұрғыны Наталья Дер Таза Қазақстан акциясына қатысушылардың бірі. Осы ауылда тұрғанына 32 жыл болған. Экологиялық науқанға ол өз балаларында ертіп әкеліп, оларға туған жердің тазалығын сақтаудың маңыздылығын көрсетті. Сегодня мы находимся в Березовой роще. Біз бүгінгі шарада қайынды орманға келіп, тазалық жұмыстарын жүргізудеміз. Әрдайым осы жерге келіп, бос уақытта демалатын болғандықтан, ортамызды таза ұстауға өз үлесімізді қосу үшін келіп тұрған жайымыз бар. Акцияға екі қызымды да алып келіп отырым. Әр адам тазалықты өз туған жерінен бастау керектігін болашақ ұрпаққа түсіндіру де аса маңызды. Майкөл ауылының орталығында орналасқан қайын тоғайы ауылдың тарихи орындарының бірі болып табылады. Мұнда өткен ғасырдың 50-ші жылдарында ауыл тұрғындары өз қолдарымен ағаш отырғызған. Бүгінде тоғайда қайындардан басқа терек, қарағай және көктерек өсіп, ауыл тұрғындарының сүйікті демалыс орнына айналған. Проводится акция «Таза Қазақстан». Бүгінгі экология акцияға 50-ге жуық адам қатысты. Олардың күш-жігерімен 80-ден астам қап қоқыс жиналды. Біз мұндай шараларды алда уақытта да жалғастырып, табиғатты қорғауға үлес қосуды жоспарлап отырмыз. «Таза Қазақстан» акциясы біздің облыс үшін өте маңызды шара болып табылады. Бұл шара арқылы біз жергілікті тұрғындардың экологиялық мәдениетін арттырып, қоршаған ортаға деген қамқорлығымызды көрсетуге мүмкіндік аламыз. Бүгінде акцияға қатысқан тұрғындар мен жастардың белсенділігі ерекше. Олар өз қолдарымен ауылымыздың, ауданымыздың тазалап, ағаштар отырғызып, табиғатты қорғау бағытында нақты қадамдар жасап жатыр. Мұндай шаралар тек бүгін ғана емес, болашақта да біздің ауылымыздың дамуы үшін маңызды рөл атқарады деген үміттемін. Біз әкімдік ретінде, жалпы мәдениет қызметкерлері ретінде осындай экологиялық шараларды тұрақты түрде ұйымдастырып, қолдап отыруға дайынбыз. Өйткені біздің мақсатымыз болашақ ұрпаққа таза әрі жасыл орта қалдыру. Акцияға мектеп оқушылары мен мұғалімдері де белсене атсалысты. Бұл жас ұрпақтың экологиялық мәдениетін қалыптастырудағы маңызды қадамдардың бірі, деді мектеп директоры. Осы республикалық программа бойынша Таза Қазақстан ауылдың шетінде жиналдық. Березова роща дейді. 53 жылдары салынған ағаштар. Қазір бәрі өсіп, соның бәрін жиналға жиналғанбыз. Қарап атқандай, мұнда бәрі жиналды. Үлкен адамдар, кішкентай балалар, оқушылар, мұғалімдер, акимат адамдары бәрі осында жиналып, жан ашитын адамдар осы орысша айтқанда территориямызды жинап жатырмыз. Жандарымыз ашып, осы тұрып жатқан жеріміз таза болсын деп. Акцияның басты мақсаты ауыл тұрғындарын бірлесіп табиғатты қорғауға, экологиялық тазалықты сақтауға шақыру. Мұндай бастамалар ауылдың ғана емес, бүкіл елдің экологиялық дамуын қамтамасыз етуде маңызды рөл атқарады. Рахат Сейтқан, Алексей Руденко, Қостанай телеарнасы.